мектеп бітірдім, әдебиет саласын таңдадым. Вот сіздер сияқты журналист болғым келген. И қатты армандадым анау. Бит арманынан асып кетесің ғой. Болды уже мен журналистпін деп сондай гаммаға кіріп кеткен. Әдебиет таңдадым. Сөйтіп, ЕНУ-ға қазақ тілі әдебиеті филологияға тапсырдым. 100 балдан 87 алдым. Орыс тілін алып тұрғанда 87 алдым. Тапсырдым. Грант 88-ден басталды. Ой, бу деп сондай бір өкініш болды. Бір ғана бал жетпей қалды. Бір балға жетпей қалды. Бүкіл класс бойынша мен ғана грантқа түспей қаламын, короче. И сөйтіп де мамама айтам: "Мама, давайте мен бір жыл жұмыс істесем, как раз бізде оқуға төлеуге ақша жоқ." Сөйтіп бір жылдан кейін мен кітап тапсырамын да, и қайтадан тапсырамын деп. Сөйтіп бір жыл стройкада жұмыс жасаймын, и келесі жылы бұл мен филология қазақ тілі емес, мен нақты журналистикаға тапсырамын деп шештім да. Басында шығармашылық тапсырамыз, 25-25 балдан 2 рет. Одан 50 балдан толық алдым. Потом қазақ тілі мен тарих тапсырамыз. Одан біреуінен 24, біреуінен 23, короче, 47 алдым. 3 сұраққа жауап бере алмай қалдым. Қосқан кезде 97. 100-ден 97. Мен одан артық миым жоқ екенін түсіндім. Бардым, тапсырдым ЕНУ-ға, грант 98-ден басталды. Білмеймін не үшін екенін, сол жылы өте ақылдылар түсу керек бұл жылы деп мені оқудан. Короче, жетпей қалды тағы да бір балл, 97. Сосын мен мамаға айттым, түбі бір жыл кетірдім ғой жұмысқа. Давайте тағы бір жыл жұмыс істей тұрайын стройкада, потом келесі жылы көреміз. Егер де түспей жатсам, ол Құдайдың жазғаны, ничего страшного. Потом барлық адам әлемде, 7 миллиард адам бәрі оқып, күшті болып жүрген жоқ деп мамама күштілеп тұрып. Ақталып алдым да. Иә, ақталып алдым да, тағы бір жыл жұмыс жасадым. И келесі жылы уже... Құрылыста. Құрылыста, иә. Стройкада, кәдімгі шпаклевка тасып, ананы тасып, мынаны тасып. Сосын келесі жылы уже мен мектептегі білімімді ұмытып бара жатқан білем, потому что тарихтағы сұрақтардың орнына маған мына жақтан префаратор, дрелдің дауыстары келіп, сол үшін жартысын ұмытып қалдым да. Сосын мен физика таңдайын, ең көп грант сол физикада ғой дедім да. Таңдай салайын деп тапсырдым, 100-ден 79 алдым. Грант 78-ден басталды. Мен 2 жыл жіберіп алған грантымды сол жылы алдым да, сөйтіп Астанадағы аграрияға түсіп кеттім. И өзімнен 2 жас кішілермен оқыдым, 98-лермен. Кішік олдармен деп сондай. Өзімнен 2 жас кішілермен оқыдым да. И менде андай мотивация болды, мен 2 жылым жоғалтып алдым. И мен сол 2 жылымды қайтаруым керек. Короче, бір күнім менің 2 күнім болу керек деп, и каждый күн мотивациямен давай любой нәрсеге қатыса берейін деп сөйтіп КВН-ға кіріп кеттім. Сөйтіп КВН-нан біздің сборныйдың, универдің сборныйына, потом Жайдарманға шықтық. Жайдарманнан уже біз вайнерлерге сценарий жаза бастадық. Вайнерлерден бастап сериалға сценарий жаза бастадық, 7-й каналға. И сөйтіп мен Алматыға көшіп кеттім. И сосын Алматыдан содан бері келдім да. Бүгін Алматыдан келіп коридорда ұйықтап жатқан жерден Жұлдыз ханым алып кетті. Вот сондай. Бекер шыққан жоқ қой. Тамаша, тамаша. Я, бұл сұрақты мен бекерден қойып отырған жоқпын. Бізде қазір миллиондаған көрермен көріп отыр. Көп адам өзінің жаңағы болып саған сынды, оқудан жолым болмады, жұмысым болмады деп жаңағы қарап тұрсаңыздар, айқын дәлел аңсаған мотивацияға, өзіне өзі мотивация беріп, неше түрлі қиындықтарға мойымай, жеңілмей, берілмей, ақыр соңында өзінің енді арманың негізі журналист болу еді ғой негізі. Но почти қасында отырмын уже. Иә, мына осында жетістікке жетіп сені журналистер, тілшілер елеп студияға бүгін қонақ қылып шақырып, Жұлдыз оның үстіне қолынан ұстап тұрып алып келіп алды студияға. Ол енді нағыз үлкен мотивация. Және де енді ары қарай тағы да қандай жоспар, мысалы бұның өзінде, мысалы біреулер қазір сен күліп жымиып айтып отырсың ғой негізі сол бір қиындықтарды, ол кезде ол күлетіндей күйде болған жоқсың негізі деп жатқаным ғой. Қазір енді жетістіктерге жетіп ары қарай да бір жоспарлар құрылып, стендаппен де тоқтап қалмайтының түсінікті ғой. Ары қарай сол қайтадан стройкаға барсам, ары қарай осы салада өсе беру. Мен өзімнің жолымды таптым, енді сол жолда ары қарай қазбалай беру деген сияқты ғой. Мен бұрын бүйтіп не істесем, анаған барайын ба, мынаған барайын ба деп сөйтіп 3-4 жылымды кетірдім. Енді таптым да, болды. Енді осы бұйыртса сәуір айында Номад Сити холлда және де Алматыдағы Мұхтар Әуезов театрында менің 2 жеке концертім болады.